Сәлем достар баршаңызға. Бүгін мен сіздерге тандырдың наны сияқты нанды пісіріп көрсететін боламын. Менде мына жерде тұз және де дрожжы салып жатқанда түсіремін деп ұмытып кетіппін. Қалауларыңызша қалай қанша адамға лайық нан пісірсеңіздер, солай нан илесеңіздер болады. Осылайша илеп ашытып аламыз. Кәдімгі нанның рецебінде қылып илеп алсаңыздар болады. Дрожж, тұз, су құйып, осылайша илеп ашытып аламыз да осыны енді кішкентай зуалаларға бөлеміз. Егер қалыңдау етсеңіздер, шамал қамыр қоссаңыздар болады. Маған осылай кішкентай нан ұнағандықтан кішкентай қылып жасадым. Осылайша етіп менде 7 зуала нан шықты. Көп қайтармаймыз, шеттерін шамал қайтарамыз. Осылайша етіп зуала қылып жасап болғаннан соң бетін 10-15 минутқа тұндырып қоямыз. Міне менің илеген қамырымнан 7 нан шықты. Осылайша етіп 10-15 минутқа бетін жауып қоямыз. Менде осылай тапа, сол тапаның бетінде осындай қазанның қақпағы. Осыны арнайы нан пісіруге арнап қойғанбыз. Осылайша қара болады. Егерде бұл қарасын кетір жуатын болсақ, нан тұрмай түсіп қалады. Сол үшін осыны өзіне арнап қойғанбыз. Осылайша оттың үстіне қойып 20 минуттай жақсылап қыздырып аламыз. Тапамыз қызам дегенше бір кесеге суымызды алып, дайындап қоямыз да нанымыздың шеттерін жасап міне осылайша етіп суды астыңғы қабатына жағып шығамыз. Осылайша етіп жағып болғаннан соң осылай қолымызбен аламыз да тапаның үстіне апарып аударамыз. Аударғаннан соң үстіне қолымызға бір уыс су аламыз да жағып шығамыз. Осылайша жағып алып, екі қолың көмегімен жасап шығамыз. Міне осылайша суды құямыз да екі қолың көмегімен жасап шеттерін барлығын тегістеп жасап шығамыз. Одан кейін саусақтарымыздың көмегімен тесіп шығамыз. Тесіп болғаннан соң үстіне пышақпенен тағы да тесіп шығамыз. Егер пышақпен теспесеңіздер, үсіп кетуі әбден мүмкін. Осыны енді 5 минут ұстап тұрып, одан кейін пышақпен көтеріп, плоскостың көмегімен қысып аламыз да қақпақты қайтадан қазанның бетін жапқан сияқты етіп жауып қоямыз. Осылайша суды қаншалықты көп сепсеңіз, соншалықты наныңыздың беті жылтырап шығады. Осылайша жауып қойғаннан соң әр 5 минут сайын, 10 минут сайын қарап тұрсаңыздар болады. Пышақтың көмегімен көтеріп қарап қоясыздар. Осылайша бір жерлері жылдам пісуі мүмкін. Солайша плоскостың көмегімен қыстырып алып, пісіп жатқан жерін, піспей жатқан жеріне қарай аударамыз. Бұның наны өте керемет жұмсақ болып, үлпілдек болып шығады. Қаншалықты тұндырсаңыз, соншалықты ісіп әдемі болып шығады. Міндетті түрде жасап көріңіздер, сіздерге кеңес беремін. Міне менің наным осылайша болып шықты. Өте жұмсақ әрі дәмді. Қолдың наны бәрі-бір керемет болып шығады. Менің нанымның асы шамал ақтау болғандықтан осылайша қойып қойдым. Пышақтың көмегімен көтеріп көреміз. Егер ақтау болса, және де қойып 5 минутқа қызартып аламыз. Менде осылай болып қызарып шықты. Осылайша етіп қыстырғыштың көмегімен осылайша аламыз. Менің бірінші наным осылай болып шықты. Міне менің нандарым осындай болды. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Кәделеріңізге жарасын. Келесі кездескенше сау саламат болыңыздар. Менің сүйікті көрермендерім. Сіздер де осылайша отбасыларыңызды қуантсаңыздар болады.